Сәлем достар, сіздермен Салтанат. Бүгін сіздерге алма қосып жасалатын пирогтың ең оңай рецептісін ұсынамын. Пирог өте тез, жеңіл және оңай жасалынады. 30 минуттың ішінде дастархандарыңызда болады. Міндетті түрде рецепт бойынша жасап көріңіздер, сіздерде де керемет болып шығатынына сенімдімін. Пирогтың құрамы өте оңай. Небәрі 3 жұмыртқаға 180-200 грамм шамасында шекер аламыз. Жақсылап араластырамыз. Және 200 грамм майонез қосамыз. Егер майонезді қаймақпен алмастырсаңыздар, тіпті керемет болып шығады дәмі. Және міндетті түрде електен өткізілген ұн саламыз. 8-10 грамм шамасында қопсытқыш саламыз. Қамырды ешқандай түйіршіктері қалмайтындай етіп араластырып аламыз. Міне масса бізде осындай болып шығу керек. Мен кольцоға фольга орап, форма жасап алдым. Сіздер де кез келген форманы ала беріңіздер. Қамырымыздың барлығын толық құйып аламыз да, алмамызды жайғастырамыз. Алмамызды гүл тәріздес етіп жайғастырамыз. Өте әдемі болып көрінеді. Пирогты қызып тұрған пешке 140-150 градуста 35 минутқа пісіріп аламыз. Пирог піскен соң міндетті түрде суытып барып кескен жақсы. Пирог барлықтарыңызға ұнайды деген сенімдемін. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Рецепт ұнаса лайк басып, пікір қалдырыңыздар. Міндетті түрде каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Көптеген рецепттермен бөлісетін боламын, сондықтан қоңырауша белгісін басып қоюды ұмытпаңыздар. Видеоны соңына дейін қарағандарыңызға рахмет айтамын.